Шығыс Қазақстан облысындағы астық кептіріп сұрыптайтын зауыт экспорт көлемін арттырды. Бүгінге дейін Қытай еліне 2000 тонна өнім жіберіп үлгерген. Кәсіпорын майлы және дәнді дақылдардың барлық түрін кептіреді. Болашақта өсімдік майы мен астықты терең өңдейтін тағы бір кешен салынбақ. Толықтай заманауи технологиямен жұмыс істейтін кәсіпорынның қазіргі қарқынын тілшіміз Олжас Керейхан да көріп келді. Еліміз бойынша жалпы күнбағыс алқабының 50%-ы Шығыс Қазақстан облысында. Сондықтан жаңадан ашылған кешеннің пайдасы өңірдегі шаруалар көріп отыр. Кептірілген өнімді бір қалыпта сақтайтын екі үлкен қойма бар. Олардың әр қайсының сыйымдылығы 10,000 тонна болады. Ал кептірілген күнбағыс негізінен Қытайға экспортталады. Ауыл шаруашылықтар өз өнімдерін бізге тапсырса, тапсырып, біз оларға қызмет көрсетсек, ертең келешекте де сол шаруа қожалықтарға да мына ары қарай экспорттық шетелмен жұмыс істеуге біз өз тарапымыздан көмек көрсетуге дайынбыз. Бүгінгі күні бізде Қытай Халық Республикасымен контракттар жасалды. Бүгінгі күні 2000 тоннаның үстінде шекілдеуік экспортқа күнбағыс жіберілді. Кешенде жиналған өнімнің ылғалдылығы 5-7%-ке дейін төмендейді. Толықтай автоматты басқарылады. Тек қаптау және тиеу жұмыстары жартылай қолмен істеледі. Жарты жыл ғана іске қосылған кешен тәулігіне 800-ден 1000 тоннаға дейін майлы және дәнді дақылдарды кептіруге қауқарлы. Қоймада сақталған өнім мынадай қаптарға қапталып, конвейер арқылы КАМАЗ-ға тиеледі. Одан ары вагонға жеткізіледі. Яғни бір сөзбен айтқанда шетелге экспорт осы конвейерден басталады. Шағын ауылда ашылған кешенде 10 адам тұрақты жұмыс істейді. Барлығы да жергілікті тұрғын. Құрылыс ең алғаш басталғаннан бастап осы жерде жұмыс істеймін мен. Енді мына науқандық жұмыс кезінде 30-40 адам жұмыс істейміз мына жерде. Бәрі осыдан нәпақа тауып отырмыз, бала шағымызды асырап, осы жерде енді айлығымызды ай сайын уағымен алып тұрақты жұмыстамыз осы жерде 10 адам. Қанша тонна астық болса да кептіріп жөнелтуге кешеннің техникалық қуаты жетеді. Енді өңірдегі шаруаларда оның мүмкіндігін толық пайдалана алады. Ал бүгінде облыста 450 мың гектар жерге тек күнбағыс егіледі. Бұл 5 жыл бұрынғымен салыстырғанда 5 есеге көп. Ал болашақта аймақтағы шаруалар жүгері де өсірсе, оны да қабылдауға дайын. Оған қоса осы кешен жанына майды терең өңдейтін зауыт та салынбақ. Шығыс Қазақстаннан Олжас Керейхан, Дмитрий Пыхтин, хабар 24.